работать готовы до победного конца, до тех пор, пока мы не дадим возможность высказаться каждому. Единственное пожелание – это придерживаться по возможности повестки. Осылайша Евразиялық одақ аясындағы өзара сауда-саттықтағы кедергілерді жою жөніндегі кеңес беру комитетінің мәжілісі басталып кетті. Кәсіпкерлер мен түрлі ассоциация басшыларының басын қосқан экономика және қаржы министрлігіне қарасты кәсіпкерлікті дамыту департамент өкілдері жасаған және жасап жатқан жұмыстарында баян етті. Біз әріптестерімізге қауіпті көрсетуге тырысамыз. Үш жақта да реттеу тәртіптері бір болған. Қазір олар мүлдем басқасын ұсынуда. Үш елде де қолданылмаған еді. Әрине, бизнес үшін бұл стресстік жағдай. Бұл дұрыс тәжірибе емес. Біз тым болмаса екі елде ұқсас реттеу тәжірибесі болсын деп тырысып бағудамыз. Аналогичного регулирования. Айтсе де көпшілікті бір жыл ішінде Евразиялық комиссияның 49 жиыны өткендігі, онда 461 мәселе күн тәртібіне қойылғандығы қызықтыра қойған жоқ. Кейбірі ұялы телефонмен уақыт өткізсе, тағы біреулері өзара әңгіме құрып жатты. Бір мызғып алайын дегендер де болды. Десе де кәсіпкерлер сергектік танытты. Евразиялық экономикалық одақтағы сауда-саттықтағы келісімшарттардың кінәраттарын тауып айтты. Бірыңғай өнімдер тізіміне 21 позицияны қосып қойыпты, яғни объектілерді. Өзара сауда-саттық келісім аясында жылжымайтын мүліктер қарастырылмайды емес пе? Өзара сауда-саттық келісім аясында біз тек жылжымалы тауарларды ғана сатамыз. Сондай-ақ Қазақстан 80, Ресей 60% экспортқа тәуелді бола тұрып, үштік одақ аясында кәсіпкерлер жұмысына кедергінің қолдан жасалып жатқандығы да айтылды. Еуразиялық экономикалық одақта экономикамызды мүлде орға жығамыз, өйткені кедендік одақта оның алғы шарттары жасалды дейді мамандар. Кедендік одақпен бірыңғай экономикалық кеңістіктің талабына сәйкес кеңселік тауарларды да сертификациядан өткізу керек. Пластилин бағасы 10 есеге өсті, 30 теңгеден 300 теңгеге секірді. Қарындашты да сертификаттан өткізу керек. Кімге керек оның барлығы? Осыларға қарап отырып жиіркенесің. Кому это надо? Противно смотреть на все это. Обалы не керек, кәсіпкерлермен ашық әрі бар мәселені талқылаймыз деген Тимур Сүлейменов ведомствасының өкілдері айтарға сөз таппады. Есесіне кедендік одақтан шығу керек деп мінез көрсеткен Беларусь кәсіпкерлері қазақ әріптестеріне өз кеңестерін берді. Барлық есіктерді қағу керек. Билік органдарына хат жазу қажет. Олармен бірге жұмыс істеу қажет. Беларусиядағы билік қанша табанды болып тұрғанымен, олар ақыры бізге берілді. Шақырған қонағының билеп кеткендігіне қысылды ма? Ақберден бастаған шенеуніктер, біз қолдаймыз, егер сіздер кәсіпкерлер өз мүдделеріңізді қорғап, министрлерден жасақталған Евразиялық экономикалық комиссияға ұсыныстарыңызды жеткізсеңіздер деп салды.